Ассалаумағалейкум. Бүгін 29 қаңтар, күн жексенбі, Шымкент қаласы тауық базарынан осы түсірілімде тауық, үндік және тағы басқа жануарлар бағасымен танысасыздар. Осы түсірілімді соңына дейін көріп, және де лайк басуды ұмытпаңыздар. Ал ендеше бастайық бүгінгі түсірілімді. Қораз қаншадан дейді? 4 мыңнан. 4 мыңнан. 4 мың, 4 мың. Жас қораздар. Иә, иә. Мына мына тауықтар. Ана егеуі 7 мың. Мынау 5 мың. Мынау 4 мың. Кәм дамайсың оны. Мыналар екеуі 7 мыңнан. 7 мыңнан. Арайсың, мынау 5 мың қарасы. 5 мың. Мынау 4 мың. Мынау 4 мың, мынау 4 мың. 8 775 673 59 57. Қай жерде тұрасың? Асылбек, осы қалада тұрамын. Бұл да сенікі ме, қораз? Иә, иә, осы. Бұны қанша қораздың өзі? 15. Келісім бар. Қораздың өзі 15 мың теңге. Қазір төбелестім. 4 мың теңгеден қояндар. Мына ақтың породасы қандай? Домашний қояндар. Породалар әртүрлі бар. 4 мың теңгеден. Қораз мүмкін, қораз? Қаншадан? 3 мың теңгеден қораз. Мына тауықтар 3 мың теңгеден деп жатыр. Қораз 4 мың теңге. Ана тауықта шарда 3 сары тауық. 4 мың дейді ме олар? Олар 4 мыңнан деп тұр екен. Қанша деп жатсыңдар қораз? 4 мыңға берем деп тұрсың ба? Қара үндіктер 10 мыңнан деп тұр. Мекендер. 10 мыңнан. Қайсылар? Жоқ, мекен емес па? Біреуі ұрғашы. Біреуі еркек, біреуі ұрғашы ма? Қостан, қоста. Тауықтар 2,5-нан. 3 мыңнан мына цесарка. Тауықтар қаншадан? Тауықтар 2,5. Әдемі тауықтар. Домашний бәрі. Қаздар 7 мың деді. Мына сарыны 10 мың деп тұр. Аналар 2 мыңға берем деп болатын кішкентайларын. Ұрғаш, ұрғаш. Ұрғаш ма? Ұрғаш екен. Үндіктер қаншадан? Үндік мекендер мыналар? 6 мың теңгеден. Тауықтар әділет ғой деймін, ол? Әділет 3 мың, домашний 7 мың. Әділерлер 3 мыңнан. Әділер ортадағы тауық па? Екеуі қораз 3 мыңнан. Тауықтар 2 мың дедіңіз ба? Мыналар 2 мың. Бөденелер 5 теңгеден деп тұр. Он үш мыңнан деп тұр. Мекендеріні. Бағаналарды қарағанда ірі семіз. Бағана осыны алдын түсіргендерге. Айтыңызшы мен бағасы. Оны 3 мың деп жатыр. 3 мың теңгеден үйінде өткендер. Е, мамалар, мамалар. Мекендер, да? Мына қандай тоқтар? Карликовый. 2,5. 2,5 теңгеден. А, кішкене көжік қоян 2,5 деп жатыр. Көжіктер 2,5 теңгеден, тоқтар да 2,5 теңгеден. Мына японский дейді ғой, сондай тоқтар. Брама, брама. Брамаңыз қанша вообще? Бұл брамам 3 мың. 3 мың. Молодой. Бұлар 5 мың деп жатыр. Қояндарды 5 мың теңгеден. Калифорния. Калифорния ма? Ақ Калифорния. Жас қораздар бар екен ғой. Жас қораздар 2,5 деп. 2 мың 2,5. 2 мың 2,5 теңгеден. Жас қораздар. Үйленбеген қораздар деп қойды па? Айтыңыз? 701 507 55 06. Хабарласа бересіздер. Хабарласа бересіз. Үйде де бар барлығы. Мен осы жерде қарай тұршы алтын, мен сыртқа шығып келейін, жарай ма? Сегіз мың деп тұр. Мына ұрғашы ма, еркек па? Еркек. Французский баран дейді. Жапон тоқта, жапон, иә? Жапонский ма? Жапон 2 мыңнан болатын жері. Болатыны 2 мыңнан ба? 2 қораз, 1 тауық. Тауығы қаяқта тауығы? Тауық анау астында тұр. Мына қораз екен мынау. Осындай жүрмейсіз бе? Ha, иә. Мына мекені. 2 мыңнан ба әрқайсысы? 2 мыңнан. Енді жұмыртқаға енді кіріп, кірейін деп неғып жүр бұлар. Енді басып атқанын байқадым. Әлі жұмыртқаға кірген жоқ. Енді ма? Кептерлер. Кептерлер қаншадан? Ойнайды. 100% гарантиясымен. Бұлар 1500 теңгеден. Бәрін алса 1000 теңгеден беріп жіберемін. 1000 теңге ме болар? Болар 1000 теңге. Бәрі айналада аспанда ойнайды. Үшеуі жақсы ойнайды, екеуінің ойынын әлі дұрыс көргенім жоқ. Номер айтасыз ба? Айтайық номерді. 708 678 57 70. Алтел ғой, хабарласа беріңіздер. Капкан. Самец. Бұл да ойнайды. Самец. Оның аяқтарын көрсетің. Қанатын ашып жіберсінші. Красный. Самец бұл да. Бұл да еркек, ә? Бұл да еркек. Бұл да ойын. Япон 2 мың. Ананың қоразымыз мынадан биік па? Черноголов. Бұл да ойыны мықты. Болды, болды. Тайский дедіңіздер ма? А, Полтавский. Полтавский серебро. Полтавский серебро дейді. Бағалар қаншадан бұлар? 3000 теңгеден. 3000 теңгеден. Бұл дәу болған осы ма? Ой, бұл 1,5 айлық. А, мына 1,5 айлық па? 1,5 айлық осы. Бұдан дәу болады. Бұдан дәу болады ғой, это порода. Пеликанның бір түрі ғой бұл да. Мынандайды енді көріп тұрмын бұндай қоян. Вот кем келеді базарға? Қаншадан кептерлер? Ары 2000. Жұбымен 2000 теңгеден, ә? Мыналар не қылады ма? Аспанда ұшқанда ойнайды ма? Иә, Пакистан, аспан. Ішін алса болады ма, болмайды ма? Қоясың, ұшып кетіп жүрмесін тағы, мейлі. Осы базар жалғасы ит бағаларымен келесі видеода танысатын боласыздар. Өтіп көрулеріңізге болады. Ал ендеше сау саламат болыңыздар.